Сәлем достар, сіздермен бірге Мадина. Біз бүгін түрлі түсті керемет қимақтар дайындаймыз. Өте әдемі болып көрінеді. Ол үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге керек заттар: май, сода, тұз, қант, жұмыртқа, сүт және ұн қажет. Алдымен жұмыртқамызды ыдысымызға саламыз. Тұз, қант, май құйып, жақсылап араластырамыз. Сүтіміздің біразын құямыз. Сүт кішкене ыстықтау болған дұрыс. Үстіне осылай ұнымызды електен өткізіп саламыз. Жақсылап араластырамыз венчикпен. Егер сізде венчик болмаса, шаншқымен араластырсаңыз да болады. Миксермен араластырсаңыз болады. Неге бізде біркелкі масса пайда болды. Қалған сүтімізді құямыз. Сүтті азырақ құйып, ұнның бәрін салып алған дұрыс. Аз масса араластырған кезде бізде ешқандай комочка қалмайды. Неге бізде сұйықтығымыз дайын. Ас содасын саламыз, жақсылап араластырамыз. Неге бізде дайын болды. Бізге қызылша, шпинат және асқабақ қажет. Түстерін шығару үшін оны осылай ыдысқа салып аламыз. Шпинаттың үстіне 50 грамм су құйып, осылай блендермен еземіз. Шпинатымыз дайын, асқабақты еземіз енді. Үшінші бізде қызылша. Қызылшаны да осылай еземіз. Алдын ала қызылша менен асқабақты қайнатып аламыз суға. Сосын осылай еземіз. Қызылшаның комочкалары қалып қалмас үшін осындай сетадан өткізген дұрыс. Дайын болған қызылшаның үстіне осылай сұйықтығымызды құямыз. 3 қасықтан құйдым мен 3 ожаудан. Асқабақтың үстіне де 3 ожау құямыз. Осылай сұйықтығымызды теңдей 3-ке бөліп аламыз. Үшінші бөлігіне шпинатты салдым осылай. Жақсылап араластырамыз. Бізде үшеуі де дайын. Қараңыздар, қандай керемет болып шықты. Шетінен бастап пісіре бастаймыз. Бірінші тапамызды кішкене майлап, асқабақтан жасалған сары блинчигімізді пісіреміз. Қараңыздар, қандай керемет. Екінші қызылшадан жасалған. Кәдімгі құймақ сияқты пісіреміз. Өте дәмді болып шығады. Үшінші шпинаттан жасалған құймағымызды пісіреміз осылай. Мінекей құймақтарымыз дайын. Қызылшадан, шпинаттан және асқабақтан. Өте әдемі болып, дайын болып шықты. Салмасын саламыз. Салмасына мен қаймақ пайдаландым. Қаймақты осылай жағып шықтым. Сіздер қалауларыңызға қарай қаймақ, творожный сыр, вареная сгущенка, ірімшік салсаңыздар болады.
қалауларыңызға қарай. Осылай ораймыз. Мен екеуін бірге орадым. Арасына қайнатылған жұмыртқа салып, үстіне уылдырықты қойып, тіске басар ретінде қойсаңыздар да болады. Видеодағыдай кесеміз. Тәрелкеде өте әдемі көрінеді. Қараңыздар, қандай керемет болып шықты. Мінекей, біздің түрлі түсті құймақтарымыз дайын. Өте керемет болып шықты. Сіздер де үй жағдайында осылай дайындап көріңіздер. Табиғи таза түстерден осылай әр түрлі құймақтар дайындауға болады. Үй жағдайында жақындарыңызға, балаларыңызға дайындап беріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.